Сәлеметсіздер ме? Қазақша контентті қолдап төмендегі подписация деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар. Біздің едің жандағы еке әлдебіреу көшіп кеп жатыр екен. Жүк түсіріп көмектесіп болып жүрміз. Біраз бала қосайын ба, жарты сағатты. Жүк көліктің астан кестеңін шығардық. Сөйтіп, ойда жоқта 3 жыл қаңғырып, бос тұрған көрші үйде жаңа көршім пайда болды. Менің мамамның сол баяғы аңқылдаған ақ көңілі. Еркекті інім деп, қатынды келін деп тамаққа шақырып араласып кетті. Екі сөзінің бірі балам, көршіңмен жақсы бол деген бар. Алыстағы ағайыннан жақындағы көршің артық деген. Мына жігіт енді менің інім болса, мына келіншек келінім болады. Қазақтың бәрі бір-біріне бауыр балам. Келін қой, таза қазақ емес. Бірақ мына бала қазақтың баласы, демек бұл келіншек менің келінім деп, тоңқылама жауап бергені бар. Өйткені танымайтын адамды інім деп неңіз бар, деп томсырайғанмын. Міне осылайша Құдай бізге көрші берді. Құрсын, көрші болғанда да қандай, бұлшық еттері бұлтиған аға мен шексіз сұлулықтың иесі болған жеңеше берді. Бұл менің сонау 7-ші сыныпты бітіріп, 8-ші сыныпқа аяқ басқан кезім. Айттым ғой, мамамның ақ көңілдігі бәрінен асып түсті. 2-3 күннің бірінде әлгі келіншекті шайға шақырып, сүтті, шайды қонжитатын. Тіпті мамам татардың қызы дегеніне татар келін деп ат қойып та үлгерді. Сонанда болар бұл келіншек біздің үйге үйреніп, мамамның іші бауырына кіріп алды. Өзі осы Тараздың қызымын дейтін, ағамыз сона Орал жақтыкі. Құдай қосса шараң бар ма? Екеуі бір-біріне реттен ажырасып, екінші бақ бір-бірін тапқандары бар екен. Ағамыздан біріншінің соңынан бір ұл кеткен дейді, келіншекте бала жоқ. Табысқандарына 2 жылдың жүзі болыпты. Әрине, мұның бәрін шай үстінде татар келінің аузынан естігенмін. Оның басқасының бәрі жұмбақ. Жұмбақ дейтінім, сүйсінбеске амалың жоқ, қос анары бұлтиған өте әдемі келіншек. Мына жындыға қайдан еріп жүрген дерсің. Жынды дейтінім ағамыздың бір бетке тентек екені көзге ұрып тұр. Сосын бұл жеңгемізде киім үлгісі де ерекше. Қазақша кейпін бұзбаған. Менің ауылымнан ерекше киінетін. Айтпақшы, қандай киім кисе де құлпырып шыға келетін. Тіпті ештеңе кимей жалаңа жүрсе де жарасатын сияқты. Твай-твай бала болсам да осыны аңғарам ба, әлде ерте есейдім бе білмеймін дейді. Көз алмай соңынан орын қарап жүргенімде 9 бітіп 10 жетті. Бұл келіншек онан сайын сұлуына түсті. Жасы қаншада десеңіз, ол бақандай 10 жасқа үлкен. Мен 15-те, ол 25-те. Нағыз құшағыңды қайнататын жаста. Міне мені, осы ой басқалы қашжан. Құдай ұрды ғой мені. Ұрғанда тас төбемнен қос қолда бұрды. Өзімнен 10 жас үлкен келіншекке осылайша ғашық боп тындым. Тіпті қарама қарсы терезенің жарығы сөнсе, қызғанатынды шығардым. Онан әрі қиялым өрбімек. Жарықты сөндіріп тастап, ағамның құшағын алып береді ғой, ол анық. Орын барып қарасам ба екен, құрсын керек емес. Ағамыз көріп қалса ұрып өлтірер. Анау шойын жұдырықтан жесең аман қалуың мүмкін, екі талай. Сол жерде шыбын жаның көкке ұшып кетуі мүмкін. Бірақ бұл менің ойым ғана. Қыз құшағын көрмеген соң қызықмаған. Құрмағыр сен, қайқаймай жөніңе, жет, жат жөніңе. Қақ бастыңа бір рат немене. Ағам білсе, мойныңды үзіп, алады ұқтың ба. Бірақ жабулы пердеден сығылып тағы да қарадым. Анау қараңғы қапастың ішінде не боп жатыр екен? Күйбеңдеп қу тіршілік шығар. Тым болмаса, сүлбес көрінсе ғой. Таңға жайып түстер көрдім. Татар келінді жалаңаштай тағылып жатырма екен, өзінде 4 ағандап қойыппын. Жуынып болып қалғанымда мамамның даусы шықты. Әне кетті дейсің, күнім жарығым құлыным өмірім деген. Ау мама, қазір сүртініп алайын. Әй, шайың суып қалды, суыған шай шай болама деген мамам әлдекіммен күбірлесіп кетті. Зып беріп жетіп келдім, мәссаған татар келін отыр. Аңдығаны мен сияқты осының. Соңғы кездері көз қарасы басқаша көрініп жүр. Оның үстіне өткенде Сакөнтай қызың бар ма деп сұрағанын қайтерсің. Апау, асықспын, нан ауыз десем жетер. Кешке ініңіздің жұмысынан қонақ келетін еді, соған Сакөн маған көмектессе. Үйді біраздан кестенін шығарып тазаласам деймін. Мамам не десін, түске дейін бітірсең болды. Сабағынан кеш қалмасын деп сыртымнан сатып алды. Қызық екен өздері, мен әл барамын ба жоқ па, менен сұрамай
қалай ғана айтып отыр. Тап қазір қолым ауырып отыр десем бітті. Мамам мені өлсе де жібермейді. Міне-міне, ойлағаным осы емес пе? Үйіне қарама қарсы бөлмесінде кең керуерт тұр. Эх, талай тәтті түннің куәсі ғой деп ойладым. Түнде жарықты сөндірген соң біраз ойқастанған шығар деп ойлады. Мен оны бұрында білетінмін. Өйткені мамамнан сұраған соң соңынан еріп талай көмекке келгем. Қысқасы байдың бастықтары келеді екен. Мықты дайындық жасадық. Ал енді шайың шала болды ғой. Шай ішейік деген жеңешем ас бөлмеге зып берді. Онан жатын бөлмесіне жүгірді. Құдай-ай, көзім шықсын. Жұқа сылбыр халаттың ішінен аппақ киіп келді. Ол аздай келте халаттың ортаңғы екі ақ түймесін іліп. Қаласаң жоғарыдан қара. Мен мұнда алып тұрмын. Ол аз десең төмен қара. Жырық немесе жылқысы бар. Бұл не сонда? Әдейме әлде болып болғаны осы ма? Басынан орамалын тастамайтын менің мамамның алдында мұнан бір жүрген жүзекші ғой. Я, таза жүзекші киімі. Мен мұндай киімді шет елкеніларынан көретінмін. Бірақ мені татар жеңешем жібере қоймады. Отырсай, Сакон, отырсаңшы әңгіме айтайық деді. Ойбай, әңгімесі несі мұнан? Екеуміз не әңгіме айтуымыз мүмкін? Мектепке кетуім керек жеңеше деп міңгірледім. Менің шайымнен ішпесең ренжимін деп бұртиды. Өзін болып болған осыма әлде еркелігіме білмедім. Шай біткенше басымды айналдырды. Сұрақтардың үсті-үстіне төгіп соңында мынадай сөзімен шошты. Сако, сен енді жігітсің ғой, жасың 17-ге кеп қалды. Әнім не дегенше мектеп бітіресің? Сұрайын дегенім, осы жасыңа кеп қызбен болып көрдің бе деді. Ойбой деп аударылып түстім. Бірақ осы сөзі менің бетімді ашты. Жүзекше деген жеңешем тығыла түстім. Тек ағамның көлеңкесінен қорқып шыдап жүрдім. Ал татар жеңешем соңыма түсіп алды. Осылайша арамызда ит пен мысық ойыны басталды. Соңында мамаңа ештеңе айтпаймын. Жігітше сөзім деп уәде алды. Сонымен қыз құшағына құлайтын күнім жақындай түсті. Шынымен де соңғы 5-6 айда мені бір желік басты. Оны өзім де осы келіншекте аңғардан. Тек хабарсыз боп бейғам жүрген мамам ғана. Сол баяғы құлыным күнім деп татар келіні көмек сұраса жүгірте салатын. Көрші келіншек әйел баласы ғой, байдың қолы босамайды балам. Күнмен кейде, түнмен жұмыста. Қолыңнан келген көмегіңді бер. Мына қаңғырып тұрған үйді осылар келіп сәні кірді ғой. Көршің болғаны қандай жақсы деген сөздермен мені айтап салғанын өзі де аңғармады. Енді мамама үйреніп алған көршім онан сайын бұлдана түсті. Өйткені үйге келгенде басына орамалын тағып, ұзын халатын киіп келсе үйіне барған соң шешіп лақтырып келте шолақ киіп шығатын. Оған мұрныма мүңкіп, иіскеп, үміттеніп жүргенмен сорлы құлай түсіп, қашан жетем саған дейтін ой басатын. Сөйтіп жүргенде бұл жеңшем тағы да келді. Апау, Сакондай маған көмектесінші дейді. Апам не десін, агородта отырған жерімнен айғайға басты. Бара ғой балам, жеңішіңе көмектес барып. Магнитофонды өшіріп кет дейді. Жүрегім дүрсілеп қоя берді. Тапа-тал түсте келіп тұр. Ағамыздың уаз мінгелі апталап келетіні бар. Сол уаздың бар жоғы ол кісі қайта жүрген білетінмін. Демек бүгін 4-ші күн. Есік алдында уаз көрінбейді. Жеңішімнің шөлдеп жүргені анық сәті кеп тұрған шығар. Қорықпа, Сако, қорықпа дедім. Мына киім ілгіште, мына қабырғаға қағып берші дейді. Құлап кетпе, Сакош дейді. Үнім өшті, тамағым құрғап жабысып қалды. Не дерімді білмей қатты састым. Құлын ойқастап құтырып кетті. Жылқынып бердім, сонан соң атып далаға шықтым да жөніме кеттім. Соңымнан сыбырлап үлгерді. Әй, апама айтып қоймашы, қалжың ғой дейді. Алаңдамаңыз дедім. Ақылдысың сен деп мақтап үлгерді. Мен зымырап үйге жеттім. Мама әлі сол агородта отыр. Күйбең тіршілік біткен бе, таңнан кешке дейін қыбыр-қыбыр. Көзін ала бере бір қырындап ішке сып бердім. Байқамай қалды. Көрсе ұят қой, құлыным қайқайлап кәдімгідей жұқа шортиден байқалып тұр. Жүгіріп терезеге үңілдім. Ол да қарап тұр. Сұқ саусағын аузына басты. Бұл енді ешкімге айтып қойма дегендей. Сол сәтті кім ойлапты? Осы екі терезе екеуміздің қылмысымыздың талай куәсі болатынын. «Шай іш, құлыным» деген мамамның даусы шықты. Демімді басып кеп отыра кеттім. Көп өтпей татар келін көрінді. Мамам тағы да шайға шақырды. Жаңа ғана ішкен едім апа деп қипақтап кеп отыра қалды. Өзара әңгімелері басталды. Кәдімгідей ұзын халат ақ орамалмен келіпті. Көзбен тінту басталды. Бір кезде апам, «Балам,
осы апта нағашағаңның жылы ғой, бармасам ұят болар. Ертең немесе арғы күн кетем. 3-4 күнде келем. Аш қалсаң мына жеңешеңе айтарсың. Өзі қамыңды жасайды деді. Я, мама, бара беріңіздер. Барып қайтыңыз, бауырыңыз ғой, төбе көрсеткендеріңіз. Ұят болар деп қойып қалдым. Менің құлыным ғой, ақылды өзі ақылды деді. Мамам кеткен күні мектептегі жөндеу жұмыстарына барғанда сұмдық хабар естідім. Анау сенің көршің қаладан келген кассир кісіні өлтірген дейді ғой. Естідің бе дейді кластасындағы бір бала. Тас төбемнен жай түскендей болды. Өйткені мен үйден шыққанымда мұндай хабар жоқ еді. Жарты сағат өтер өтпесте мынадай сұмдық. Өз көзіме өзім сене алар емеспін. Ортаға алып шүйіркелесе кеттік. Жаңа ғана естідім, әкем хабар әкелді. Сол кісі кассирді өлтіріп өзі қашып кетіпті. Іздестіріп жатыр екен деді. Қап құдай, енді не болмақ? Жеңішімді аяп кеттім. Содан үйге қарай жүгіріп келдім. Жауын нөсерлеп құйып тұр. Қалтамдағы кілтті есікке сала бергенде Сакош деген жеңішем даусы шықты. Жалт қарадым. Өзі асығыс секілді. Бері келші дейді жыламсырап. Баруға дәтім бармай қаттымда қалдым. Өйткені Тремшік ағам үй ішінде мені аңдып отырғандай көрінді. Айтып болама қашып кеп жасырынып жатқан болса, мен барып көріп қалсам, тірі куәгер деп жанымды жаһанамға аттандырып жіберсе дедім. Сосын Тремшік десе төбе шашымыз тік тұратын заман. Қалтыраған қолымен есікті ашып ішке зып бердім, бірақ жеңішемнің жылаған даусына қайта үңілдім. Сакотай, бер келші, көмектесші маған деді. Енді бармасқа амалым жоқ. Үрке басып жақындай түстім. Сакотай, сенен өтініш, мынаны апарып анау жерге көміп тасташы деді. Қорыққанынан шегіншіктей бердім. Қорықпашы Сакош, бұл ағаң екеуміздің альбомымыз, ішінде біраз суреттеріміз бар. Ағаң ішіп төбелесіп бүгін бір кісіні жазым қып қойыпты. Енді үйге іздемшілер келеді. Солар көрмесін дегенім ғой. Сенен өтініп сұраймын, мына альбомды бір жерге көміп тасташы. Мен өте асығыспын, қалаға жүруім керек деп қолыма 4 бұрышты орама альбом тастатып кетті. Қарасам, киіз кигізіп сыртынан қалың салафан оралыпты. Әскери альбом екен деп ойладым. Баяғыда ағаларымыз осындай альбомдармен әскерге алып кететін. Алдым да огород бұрышына барып, тізеден қазып көміп тастадым. Жеңшем болса қалаға кеткен. Содан күректі атып ұрып үйге келдім. Ал асығыс кеткен жеңшем сол күні қайтып келмеді. Ертесіне тағы да төбе көрсетпеді. Осылайша арадан 3 күн өтті. Жылап еңіреп мамам жетті. Суық хабардың бүге шігесіне дейін белгілі болды. Ол былай болған. Әлгі ағамыз кассирді мінгізіп ауыл айналасындағы фирмаларға аралатып шығады. Яғни біздің совхоздың малшыларына барып жалақы таратпақ. Содан ішкілікке жақын қалалық кассир сылқия тойып алып ағама тиісе бастайды. Сөз арасында «Сен түгі сенің үйіндегі сұлу келіншегіңді» деп намысына тиді. Ашуға булыққан ағам бір жұдырықпен жаптайды. Кесапат кассир сол жерде жаны жай тауып өшеді. Басында ұйықтап қалды деген ағам көңіл бөлмейді. Бірақ біраз жүріп барып, денеде жан жоқ екен байқады. Содан қорқып кетіп, қаша жөнелді. Қашқанда да жай қашпай қолына ілінген бір бума ақшаны ала қашады. Өйткені біледі, енді өзі түрменің төрінде шірейді. Болары болды ғой, енді келіншегім қор болмасын деп үйіне жеткізеді. Оны мына Саконтай Сарыуыз көміп тастаған екен. Мынаусының өзі аз болмайды, сол замандағы 21,000 сом болды. Бұл менің жеңешемнің өмірінің соңына дейін жетеді. Осыдан соң өзі барып көлік маңынан табылады. Содан қолына кісен салынып кете барады. Тергеу амалдарында бәрін де мойындап, тек ақшаны мойындамайды. Сөйтіп бір айдан соң 14 жылдар қалып кете барды. Ал жеңешем болса сол кеткенен мол кетіп, соттан соң ғана келді. Мен сонда сағыныштан сарғайып, жанымды қоярға жер таппай жүрдім. Әйтеуір бір күні жарқ етіп есікті ашты. Үрпие қараған мамамды құшақтап алып еңірей берді. Басында шошып қалған мен жылап тұрған келінді көргенде мамам жүріп сала берді. Менің де қуанышымда шек болмады. Не деген әдемі етің жеңіше деймін. Сөмкесін ақтарып кілтін тауып алып үйіне тартты. Ессіз ғана келіншегай, әп әдемісің өзің. Жынды байға тиіп бағың ашылмайтын болды ғой дедім. Мамам өз тірлігіне кетті. Апа, Саконы жіберіңізші, құлпымды дат басып қалыпты, есігім ашылмай жатыр деді. Өзінің құлпыңды ешқашан дат баспайды, білесің бе? Оған мына мен жол бермеймін деймін. Ойымда міне осы ғана. Ұшып тұрып жетіп бардым. Ескі құлпты бұзып жарып ашып бердім. Алайда жеңішемнің жүзінен бұрынғы күлкіні де еркелікті де көре алмай кері қайттым.
Содан бір күні мамамның апасы ауырып сонда тарттым. Тартты. Бір ауылда тұрсақ та қасында болайын деп сонда түнеді. Ярасы алыс болған соң барып кеп жүруді жөн көрмесе керек. Ал мұны білетін татар жеңше мені құшағына тартты. Таңертеңгі шайды ішіп болып, мамамды жібергелі жатырмын. Өзім күн қызғанша деп агородқа шықшиғаны бар. Мамамның көңілінде кір жоқ қой сонда. Әй келінжан сәкөнге қарап қойшы. Мен 2-3 күнге келемін демесі бар ма? Бұл күн менің әлі есімде, 19 шілде. Тәп-тәтті жеңешемнің тәнін алғаш рет бал татқан күн екен. Оны қалай ұмытайын? Қысқасы басталды. Мамам үйден ұзай бергенде жеңешем жетті. Тасташ бәрін сакош, үйге жүрші, шай ішеміз деп қайта-қайтасып берді. Ұшып тұрып үсті басымды қағып аяңдай бердім. Кірген жерде оң жақта көтерме пол бар. Бір күні қараңғы түсе мектептен келсем, үйінің алдында бір көлік тұр екен. Сосын күйбелеңдеген бір еркек жүр. Ұрлана басып жақындай түстім. Сонда мына адамды жазбай таныдым. Сонда көлікпен келген кім болды екен? Сенен басқаны тапқан ба дегеніме? Жоға деген Сако досым мақтала бастады. Сонымен аңдып біраз тұрдым. Күздің соңы мектептен келем дегенше күн көлеңке тартып қалатын. Оның үстіне суық желің бар. Бүкшеңдеп бұқ бір шам отырдым. Әлгі еркекті бір қап онды түсіріп, құрғақ жерге қойып беріп, көлігін оталдырып қана анық таныдым. Бұрындары ауылдан ауыл совет деген болатын. Мына кісі біздің ауыл совет. Жас шамасы 50-ді ескерген еркек. Қоссамайын қырау шықса да өзі келісті кісі. Атың... Құрмағырдың аты кім еді? Қысқаныш деген қызыл итім ішіме тырнап. Мына кісі не ғып жүр деймін? Жіберші шашымды, сосын айтам дейді. Айтасың ба жоқ па деген кеңірдегінен ала түстім. Ұрмашы мен өтініш, үйдің нанын сағындым. Қашанғы сенің еңнен жіберейін. Оналғанмын, жеткізіп тастайын деді. Мақыл дедім, үлкен кісі ғой, әкем қатарлы дедім. Менен сөз қалған ба? Братишкаң қатарласыңмен де жүрген жоқсың ба? Әкең қатарлы не тұрады саған дедім. Мұның соңы белгілі. Ұр деп шаштан тарт шапалақ сарт-сұрт. Жел бауырлап жатып еңірей берді. Енді қайтып сол кісінің көлігіне отырсаң, өлтіре сал мені деп өте берді. Сонда ғана жырмақ жыным басталды. Шай тамағың пішіп қалды. Жеп ал, екеуміз сөйлеспесек болмайды деді. Иман зәрем тас төбеме шығып қорқып кеттім. Не айтпақ болды сонда деген мың сұрақ. Анау есейдің қаладан алған келіні бар ғой, аты кім еді? Я, айта беріңіз дедім. Айтқанда сол келін ұлын алып бір түнде жоғалып кетіпті. Өзі туған ұлды, оласа есейдің үйінде не бар, бәрін жымқырған, қолға ілетінің бәрін алған, алтын күміс пен ақшаның бәрін. Сөйтіпті де қалада жігітім бар, мені іздемеңдер деп бір жігіттің көлігіне отырып тайып тұрыпты. Міне балам, көрдің бе? Қазіргі қаланың қыздары қандай? Сен де ержеттің, жігіт боп қалдың. Есің болса қаланың қызына жолама. Маған анау Зылиханың қызын әкеп берсең болды. Үф деп сонда ғана жүрегім орнына түсті. Қыз деген проблемам емес қой мама деп алдап бақтым. Есіктің сықырынан жеңшем екеміз екі жаққа кеттік. Ішкі бөлмеде сығаласам қарны қабақтай боп. Қызыл жағал мен тұр. Қолтығында бір бумага қағаз. Сонымен ақшаны көрмедіңіз бе? Жоқ, көргенім жоқ. Ол үйге ақша келген жоқ. Ақырын сөйлеңіз, соучастник болып кетуім алдында тұрсыз ғой. Мына сөзді естігенде қалшылдап кеттім. Солай қарындас, жолдасың сотталып кеткені, мен іс әлі жабылған жоқ. Ақша табылмағанша жабылмауы мүмкін. Өйткені ол үкіметтің ақшасы. Негізі бұл істі жаппаса да болады, жапса да болады. Оған мен ғана көмектесе аламын. Жолдасыңыз кетті ғой енді. Ең жақсы жүрді дегенде 10 жылда келеді. Оған дейін бізде мүмкіндік бар емес пе деп қарап тұр. Кәдімгідей меңінің жеңешеме сөз салып тұр. Мен сізге айттым ғой, болмайды дедім бе, болмайды. Егер осы болмайды дегенім үшін соттайтын болсаңыз, мен дайынмын. Байымның соңынан кетіп отырам деді. Қарғысымнан қорқпасаңыз, зорлаңыз, қолымдан не келеді, бәрін жасаңыз. Егер де келмесе, мені мазаламаңыз. Енді келсеңіз, үстіңізден сотқа арыз жазамын. Не болса болармыз деді. Мына сөзден соң менттің үні өшіп кетуге ыңғайланды. Жарайды, ренжімеңізші, қарындас. Мына істі өйтіп-бүйтіп жабармыз. Сіз ренжі бермеңізші маған. Әңгіменің жалғасын тыңдау үшін төмендегі сілтемеге өтіңіздер. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде Playlist деген бөлім бар. Осы Playlist бөлімінен өздеріңізге керекті
видеоларды, пайдалы кеңестерді, аудиокітаптарды, және де қазақша әңгімелер, және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. 70 мың оқырман бар екен, 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет. Сондықтан, давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.